Хабарымызды жалғастырамыз. Ел ордасы Астана күні қаламыздың түрлі аудандарында мерекеленді. Пестрі көлінің жағажайына жиналған жұртшылық түрлі түсті бояулар фестивалі мен вело жарысты тамашылау мүмкіндігін еленді. Тілшіміз Байболат Култановтың бейне материалында толығырақ. Астана күнін тойлау мерекесі қаламыздың пестрі жағажайында да қызу тойлануда. Бұл жерге қала тұрғындары мен қонақтар түрлі түсті бояулар фестиваліне қатысу үшін арнайы келген. Алаңға жиналған 500-ге тарта демалушы бір-бірін түрлі түске бояп мереке сәнін келтірді. Біз бұл фестивальді биылдыққа осымен екінші рет өткізіп жатырмыз. Басты мақсатымыз жастардың көңілін көтеру. Мерекені тойлауға ауа райы кедергі болмайды деп шештік. Шынымен-ақ мұнда келушілердің қатары қалың. Фестивальға жиналғандардың дені жастар, олар мерекелік шарада би билеп, достары мен таныстарына алуан түсті бояуды жағып әлек. Бүгінгі фестиваль жақсы өтіп жатыр, бүкіл жастар көңілді, және де барлық жастар бүкілін краскамен бояп жатыр. Астана күні құтты болсын. Отлично, бұл жерге достарыммен келдім. Өзім алғаш рет қатысып тұрғандықтан шара көңілімен шықты. Алдағы уақыттарда осындай фестиваль өтетін болса, міндетті түрде келемін. Дәл осы кезде мерекеге арналған веложарыста басталып кетті. Додаға қатысушылар пестрі көл аумағынан жол полициясының оңтүстік бекетіне дейінгі арақашықтықты жүріп өтті. Посвященный дню нашей столицы. Веложарыс елордамыздың туған күніне орай ұйымдастырылды. Оған қатысушылардың жалпы саны 100-ге жуық. Араларында спортшылармен қатар әуесқойлар да бар. Олар 5 километрді құрайтын тас жолда жарысуда. Мерекелік велододаға бел буғандардың арасында аға буын өкілдері де баршылық. Жастармен күш сынасу үшін Сергей Кручина да келген. Велоспорттан облыс құрамасының аға жаттық тұрушысы аталмыш сайысқа атсалысып, мерекені көңілді өткізгенді құп көрген. Жарысқа қатысып жатқандардың дені жастар. Менде бағымды сынайын деп шештім. Алдыңғы қатардан көрінемін деген ойдамын. Жеңіске жетсем, оны бас қаламызға арнайтын боламын. Веложарыс қорытындысы бойынша түрлі аталымда үздік шыққандар мақтау қағаздарымен марапатталды. Байболат Култанов, Жұлдыз Бекермұханов, муниципалдық телеарна.